Баршаңызға сәлем. Мен бүгін сіздерге түріктің дәмі тіл үйретін тәтті тоқашы симитті қалай пісіру керектігін көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ол үшін бізге ұн қажет, қант, тұз, дрож, шімшкі май, мед, күнжіт және жылы су қажет. Енді ұнымыздың үстіне тұзымызды себеміз. Одан соң қантымызды саламыз. Оның үстіне дрожжымызды саламыз. Енді осыны жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін ұнымыздың ортасын ашамыз және оған майымызды құямыз. Енді оның үстіне жылы суымызды құйып қамырымызды илейміз. Бастапқы кезде қамыр сұйықтау болуы мүмкін. Оның үстіне ұн себе отырып, ары қарай илеуді жалғастырамыз. Осылайша қамырымызды жақсылап илейміз. Қамырымыз осылай илеуіну қажет. Өте қатты да, жұмсақ та болып кетпеуі керек. Біркелкі масса болғанша жақсылап араластырып илейміз. Сол кезде біздің симиттеріміз жақсы болып шығады. Біздің қамырымыз осындай болып иленуі керек. Енді осының бетін майлықпен жауып жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілді, осындай болып көтерілуі керек. Енді майымызды жағып аламыз да, соның үстіне қамырымызды қойып жаямыз. Осылай етіп жайып алып, енді оларды бөліктерге бөліп аламыз. Менде 10 бөлік шықты, енді осыларды жайып аламыз. Осылайша жайып қоюымыз керек. Осылайша бәрін жайып алдым. Енді осының үстіне майларымызды жағып аламыз. Майды қатты жылқытпаймыз, жұқалап қана жағып шығамыз. Енді осының үстіне майлықты жауып 10 минутқа қойып қоямыз. Оған дейін енді тапамызға күнжітті салып, қуырып аламыз. Күнжітті араластырып тұруымыз керек. Күйіп кетуі мүмкін. Осылайша қысартып алуымыз қажет. Осындай болу қажет күнжіт. Енді осы күнжітті тәлкіге салып аламыз. Енді сиропты дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 100 мл жылы су қажет және 3 ас қасық мед керек. Жылы суға 3 қасық медімізді салып, венчикпен араластырып аламыз. Жақсылап араластырғанымыз дұрыс. Біздің қамырымыз шамалы көтерілді. Енді осыны жаямыз. Ең бірінші әуелі ширатып аламыз. Осынан оның ортасынан қайырып, екі жаққа қарай ширатамыз. Видеодағыдай көріп тұрғандарыңыздай осылай жасасаңыздар жақсы болады.
Симектеріміз де болды. Енді оны сиропқа бірінші салып аламыз. Сосын күнжутқа аунатамыз. Екі жағын да аунатып саламыз. Қалған симектерді де осылайша қайталап шығамыз. Әуелі сиропқа салып, одан соң күнжутқа аунатып аламыз. Міне, симектеріміз дайын. Енді осыны 180 градуста қызып тұрған пешімізге салып аламыз. Міне, біздің симектеріміз дайын, пісті. Енді ыдысымызға салып аламыз. Міне, симегіміз осындай болып пісті. Симекті бөлген кезде қытырлап тұруы қажет. Және күнжуттың иісі айтып жеткізе алмаймын. Жасап көріңіздер. Бір жасағаннан кейін қайта-қайта жасай бергілеріңіз келеді. Және менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.